Жағасы алтын жеңіз жез, шығыр-шығы торғай көз ақсауыт киер мекен. Міне бұл көріністер батыр халықтың байтақ жерін бүгінге жеткізген өр рухының бір парасы. Алып даланы аманатына алған айбарлы алаштың батыр бабалары текті тарихын тұлпардың тұяғымен жазды. Қасиетті жылқының шабысынан шабыт алып, мінезінен рух тартып, екпінімен дұшпан састырды. Осылайша отанын қорғап, туған жеріне мәңгілік туын тікті. Қазақтың жалпы мынау бүкіл шекарасы, қазақтың шекарасы жылқының тұяғыменен сызылған, жылқының тұяғымен қорғалған, жылқының тұяғымен жазылған тарих. Неге десең, осындай алып территорияны ұстап тұру үшін біріншіден бірден бір нәрсе ол жылқы. Жылқы сол заманда жаңағы атым қару сияқты нәрсе болған ғой. Жылқымен жүздеге мыңдаған километрлерді бағындырды. Жылқы көбейіп кеткенде біздің арғы аталарымыз жайылымыз деп, жайлау іздеп, қыстау іздеп басқа жерлерді жаңағы алып соны енді тартып алғанда тартып алып сол шекараларын көбейткен. Содан кейін соны жылқымен қорғаған. Қазақ өмірімен біте қайнасқан жылқының сырын біздің халықтай білетіндер кемде кем. Құнды мәліметтерді өзгелер де қағазға қаттамаса да, қазналы қарттарымыз көкірегінде жаттап, құпиясын бұзбай сақтап, ұрпақтан ұрпаққа аманаттап. Қазақи жылқы тұқымдарының дәл өзі болмаса да, көзі бізге жетті. Қазір өте жақсы тұқым, адай тұқым болып шығып келе жатыр. Жаңағы біз айтқан пробектерге 180 шақырымға, 120 шақырымға олар алдына атсамай жатыр. Олардың төзімділігін бірақ қана мысалдан айтуға болады. Олар арал суын ішіп, сол суға қанағат жасайды. Басқа ешқандай аң ондай несі жоқ, қасиеті жоқ. Мына шығыста қазір ғылымдар шығарып жатыр, найман породасы деп. Найманская породия лошади. Ол да өте өзінің қасиеттері бар, тау тасқа, мына өз табиғатына бейімделген өте мықты мал деп саналады. Сарыарқа өңірінде өз жылқылары бар. Жаратылысы бөлек, жылқы түлігінің тарихы туралы талас көп. Ғалымдар солтүстік Африка, Еуропа далаларын, Украинадағы 69 жылқы қаңқасы табылған Дереевка қонысын негізге алған еді. Алайда еліміздегі Ботай қонысынан табылған жылқы қаңқалары тарихқа жаңа шағырауға түрткі болды. Аталған тарихи қоныс жылқының алғаш рет Қазақ даласында қолға үйретілгенін ресми түрде дәлелдеді. Жылқы жалпы біздің қазақ жерінен шыққан. Қазақ оған енді мынау бұл жай ғана құр сөз емес. Соңғы кездегі жаңағы Көкшетау облысындағы Ботай жерінен табылып жатқан 100 мыңдаған жылқы сүйектері. Ол 100 мыңдаған жылқы сүйектері бір жерден, бір қоныстан табылған емес әлемдік археологияда. Оны ғалымдар зерттеп, мына Виктор Зайберт деген үлкен археолог сол 30 жылдан астам қазып жатыр ғой. Сонда жаңағы жылқы сүйектері бірінші бұл зерттегенде анау астеологиялық, палеозоологиялық. Бұл жаңа қазақтың жабы жылқысынан айнымайды. Сонда 6000 жыл өтсе де сол жабы жылқысының жаңа конституциясы бүкіл бәдені сақталған. Екіншіден сол жерден жаңағы сулықтар табылды. Қазақ жылқысы туралы отандық және шетелдік ғалымдардың зерттеу еңбектері, мақалалары мен жазба деректері аз емес. 1871 жылы жарық көрген Бабажановтың жылқылар және оларды ішкі Қазақ ордасында баптау деген көлемді еңбегі аталған түлік туралы құнды деректерге толы. Ал 30 жылдан бері Қазақ жылқысын зерттеп келе жатқан ғалым
Ахмет Тоқтабайдың дәлелді дәйектері де көп сырдың бетін ашты. Дүние жүзінде қазір 65 миллион жылқы бар екен. Әлемде 250-ден астам жылқы тұқымдары бар екен. Енді оның ішінде не бір керемет асыл тұқымдар бар ғой. Осылардың барлық қазақтың жабы жылқысынан шыққан. Жабы дегеннің өзінің ар жағында жабай деген сөз тұр ғой. Сонда жаңағы Ботай мәдениетінен бастау алған сол жылқылар осыдан сол 6500 жыл бұрын. Одан кейін біздің елімізден мынау осыдан 3000 жыл бұрын арилер, одан кейін 2000 жыл бұрын гундар, одан кейін 1500 жыл бұрын түркілер, сосын қыпшақтар бәрі көшіп Европаның бәрін жаулап алып отыр дейміз бе? Ау. Сонда жылқыларды апарды ғой сол жақ. Қазақтың өзінде қарапайым, хәм, қайсар жылқысының қасиеті саналуан. Туған жеріңе туыңды тіктеп тұжырымдайтын текті халықтың өзі секілді жылқысы да жершіл. Ол туралы қызықты әңгіме көп ақ. 1913 жылы Жәменке батыр Ташкентке барғанда қырғыз досына бір ат сыйлайды. Жат жерді жерсінбеген Сарат 18 күнде Қарқараға оралған екен. Тіпті апарған жерінен туған жеріне қайтып келіп көз жұмған жылқылар да жоқ емес. Тарихын қарап көрсек, мыңдап жыл селекцияны біз басқа тұғырда жасағанбыз. Қазақы жылқылар ол төзімділік жағынан, ет сүт жағынан, сөнген жауынгершілікке мінілік жағынан селекция жасалған. Ағылшын жылқылар олар тек қана қысқа шақырым 2000 метрге жүгіруге неткен. Бейімделген. Оларды қазір алып келіп, біздің қазақтың байтал даласына жібересің, олар өзінің күнін көре алмайды. А қазақы жылқы 365 күн өз аяғымен өз жайылып шығады. Халқымызда жылқыға қатысты әдет-ғұрыптар бар. Әйел толғағы қатты келіп, босана алмай қиналғанда үйдің сыртына ата келіп байлаған. Ауылдың маңайынан дүркіретіп жылқы айдаған. Жылқының У қосылған суды сезетіндігі туралы деректер де бар. Қазақ жылқысының тағы бір айрықша қасиеті айғырлары өзінен туған байталға шаппайды. Бұл қазақтың дәл өзіндей кептілігі. Қазақ жылқы мінезді халық қой, бірақ біз қазір жылқы мінезді емеспіз, ол мінезімізден айрылып қалдық. Жылқы мінезді деген бұл жылқы өте кінәмшіл, кірпияз жануар ғой. Судың тазасын іште тамақтың, шөптің асылын ғана жейді. Содан кейін бұл жануар өте бір сондай өргөкірек мінез сондай болады. Қазақта сондай болған. Ол жылқы мінез дегеніміз мен былай түсінемін. Басынан бір сөз асырмайтын, кеудесін жауға, дұшпанға бастырмайтын сондай өргөкірек, өршіл, рухшыл халық. Кәсіби зерттеушілер мен атбегілердің пікіріне жүгінсек, қазақ жылқысының айрықша қасиетін терең түсінудің тәсілдері көп. Оны бүгінгідей 30 шақырымдық бәйгеде емес, неше жүз шақырымдық жарыстар арқылы сынап толық тануға болады. Еті мен сүтін былай қойғанда, қанымызда бар өр рухты оятуда жылқы насихаты ауадай қажет. Жылқы мәдениеті біздің қанымызда, генімізде бар нәрсені қайтадан бұлақ көзіндегі қылып ашсаң, сол қалада өскен қазақтың өзі қазір жылқыға сондай құштар. А бұл дегенің жаңағы біздің рухымызды көтеру болып табылады. Дастар тәрбиелеу жылқыға жақындатындар, міне тәрбие. Төбе тұтатындар, міне тәрбие. Тазы жүгіртіндер, міне тәрбие. Еділбай қойын бағындар, міне тәрбие. Оның барлығының төңірегінде өте көп мәдени, рухани саясат жатырды. Қазақ жылқысы туралы айтылар әңгіме ұшан теңіз. Ақтан берді жырау, қолдан жылқы тайған соң, қызығы кетер күлкінің деп, көрегендікпен ой айтқанды. Демек жылқы жоғалса, ұлттық мінез бен батырлық рух жоғалады. Сондықтан да тегіміз де, мінезіміз де ұқсас, қасиетті қазақ жылқысын қолда ұстап, қадірін білейік бауырлар.